мына қолға су құяды ғой бізде. Балдарға су, басқа халықта ол білмеймін, бар ма жоқ па? Мен көріп жүрген жоқпын. Бірақ қазақта кішкентай бала су құйдырып тұрады. Неге? Дәуітті білесіздер ғой. Иә. 30 баласы бір намазда қырылып қалады. Кішкене астам сықсайды, мен де бір қауым екенмін деп. Тұрмай қалады сәждеден 30 баласы. Содан Алла Тағалаға енді жаңа дұға тілеп бір баланы береді ғой. Баланы береді Сүлейменді. Бірақ Алла Тағала 9 жыл ғана қызығын көресің дейді. Бұл баланы дейді. Содан Дәуітке жаңағы бала өскеннен кейін өсіп атқан кезде үйіне енді келеді ғой. Қонақ келіп жаңағы пайғамбар ол кісі. Содан Сүлеймен қолына құман алып, бәріне су құяды екен. Жүгіріп келіп. Сол кезде келген қонақтар жаңағы сен мықты бол, иә, ғұмар жасың ұзақ болсын, сен әділ патша бол, ғалым бол деп көп деген тілек айтады екен. Сон бала 15 жасқа жетеді. Сосын бір күн Дәуіт Құдайға айтады. А Алла Тағала, енді пайғамбарлар Құдаймен тілдеседі ғой. Мына сіз 9 жыл өмір сүреді деп едіңіз. Бұл бала 15 жыл өмір сүреді. Бұның хикметі не деп сөйлейді ғой. Сонда Алла Тағала айтады. Халық деген менің бір атым дейді. Егер халық менен сөйтіп тілесе дейді, мен неге ол ұлық болып тұр, оны мен орындамаймын дейді, халқымның тілегін дейді.